Медитация. Көктем қыз. Сіздермен бірге Назила Слямқызы. Өзіңізді оймен кестелеңіз, зерлеп көріңіз. Жан жағыңызда шашылып жатқан шашуды, нұрды сезініңіз. Күн нұры сені аймалап, аспандағы ақша бұлттар еркелетуде. Сен үстіңдегі желбіреген жібек көйлекпен келе жатырсың. Дем алған кезде таза ауа кеңсірігіңді кеңейтеді. Көңіл көзіңді ашады. Көзіңді бір ашып, бір жұмып, самал желмен айнала билеп, жарысып келе жатқаныңды елестет. Шаштарың желбірейді, аяқтарың да жеңіл қимылдайды. Құшағың бар әлемге ашық, өзің өмірге ғашық күйдесің. Ерекше әдемілікті, сұлулықты, әйелдік энергияны сезінесің. Сені ақылдылығың, қабілеттілігің, асқан мейірімділігің үшін адамдар жақсы көреді. Қоршаған орта, таныстарың, туыстарың, сүйіктің сені себепсіз жақсы көреді. Қоршаған орта сені жақсы көреді. Сені шаттандырып, аяғыңды жерге тигізбей келе жатқаны да сондықтан. Бірақ сен бір нәрсені іздеудесің. Мінеки. Жүгіріп қырға шықтың. Алдыңда гүлге оранған дала жатыр көсіліп. Танауыңызды жұпар иіс ашады, ерке самал есіліп. Ақбұлақтар жылғаларды жағалап, өз бетіне мөлдір шашу шашады. Дала толқи шайқалып, кемерінен асады. Көбелектер қанатымен желпиді де қашады. Қызыл гүлдер еріндері үлбіреп, енді қауыз ашады. Раушан гүлдер аяғын қаз-қаз басады. Аппақ гүлдер жанға жұпар шашады. Көңіл шіркін қайда қарай тасады. Ақ қайыңдар құлағына сырға салады. Бұлбұл құстар сұлу әнді сорғалата салады. Ақ бүрлендер әсемдікке қадалды. Аппақ шыңдар алыстан көз салады. Алып таулар берейін деп көрімдік қалталарын қағады. Тал теректер көздеріне бояу жағады. Құз жартастар екі көзі талады. Мынау даладағы гүл алқабы, орман тоғай атырабы жалт қарайды сен жаққа. Қарайды да сені гүл көктемді көреді. Жібек шілтер жаңылған, үкілерін тағынған, 18-ін сағынған сұлу қыз қалқып келеді. Үстіндегі көйлегі өріліпті гүлдерден. Көктем қыз ғой ораныпты бүлдемен. Қолың шашындағы шашпауы сылдырлайды. Күлген дауыс бірте-бірте сыңғырлайды. Сыңғырлаған сезімді далаң сенің сағынды. Күмбірлеген дауысты бабаң сенің сағынды. Балалық балқылықты
Анаң сенің сағынды, ертеде. Балаң сенің сағынды, назға оранған қылықты, жаның жарың сағынды. Құрау құлыншақ, құлдырауды сағынды. Сағым болып кеткен сол бір шақ, бұлдырауды сағынды. Кірпігіне көк мөлдір мұншақ тағынды. Сағыныш сезім күй толқын боп ағылды. Қарап тұрған атырап, сезіп тұрды ағынды. Ол ағын жылылықтың, құндылықтың, махаббаттың, ұлылықтың, тектіліктің ағыны. Ол ағынды көңіліне сыйдырып әкелген сенсің, көктем қыз. Бар дүниені жаңартатын, түлететін, жүдеген көңілге медеу болатын сенсің, көктем қыз. Сен махаббат, сен мынау өмірге сағынышты ала келдің. Сағынышсыз мынау әлем мәнсіз, сұрықсыз. Сен алапат сезімді сағынышсың. Сен мәрмәр махаббатсың. Сен көктем қызсың. Шашын сілкей тарайтын, кең далаға көктем көзбен қарайтын, көктем қызсың. Сен пәксің, періштесің. Сен адамдардың жастық шағысың. Ойы жапырақ жаятын, тамыры тереңге қарай тарайтын көктемсің. Жан жағыңа қарашы, кімге ренжің бар, адамдарға ма? Ренжімесең гүл көктем, өмір өте қысқа. Көктем сияқты, жаз бен күз сияқты. Өмірге біз өкпе, реніш үшін жара алмадық. Өмірге бақытты, көңілді сәттерді көру үшін келдік. Ендеше ренжімей алғыс айт. Дүние алғыспен мәнді, әрі мағыналы. Жан жағыңның қадірін білмесең, адамдарға алғыс жаудырмасаң, бәрі бекер. Ренжімеші, көктем қыз. Сен ренжіп кеткен кезде дүние жазға айналған. Жарқын жаз өз өмірін бастаған. Жадыраған, күлген, артынан күз келіп, оның артынан қыс түскен. Қыс келгенде, адамдардың басына қиындық түскенде сені сағына күтеді гүл көктем. Сен сол сағыныштың өтеусің, сен жарық күнсің, өткен сен көктемсің. Жан жағыңа тағы да махаббатпен көз салшы. Гүлақты алқабына жақындашы, көктем қыз. Олар сені күтіп тұр. Сиқырлы таяғыңды тигізсең, жер дүние жаңа әуенін салады, әдемі сазды әуез басталады. Анау ақ қайынға сүйеніп тұрған сенің әпкең ғой. Жақындап барда гүлдерден гүлзар тоқып басына қондыр. Мен сені жақсы көремін деген сөзде естігенде әпкең де көктемге айналады. Анау гүл бағын кешіп жүрген сенің анаң ба? Жақында гүл беріп үзіп еңкейіп тұрып кешірім сұра. Гүл беріп тұрып зерлеп тағзым ет. Анашым, ренжіпкен кездерім болса кешірші. Мен сені жақсы көремін дегейсің. Құшақта, өйткені сен көктем анадан жаралдың. Тағы қарашы, көктем қыз, анау жүрген құрбың ба? Оған күлімдеп тұрып құшақтағаның ғана жетпейді. Көзіндегі мөлдір тамшыны жерге құлат. Жерге түскен тамшыдан гүл өніп шығады.
Ал гүл болса, адамдарға қуаныш сыйлайды. Сені ренжітсем, кешіре көрші, құрбым десең, гүлден шашу шашылады. Ана алқапта бір кішкентай қыз отыр, шаштары таралмаған, жалбыраған. Жүзі жүдеуме қалай, жақындашы сен оған. Көктем қыз келеді деп естігелі, осы алқапта гүл теріп жүр. Гүл деп тергендері көбелекке айналып кетеді. Саған сыйлаймын деп гүл теріп шаршады. Ол қыздың гүлдеріне сиқырлы таяғыңды тигізші. Білесің бе ол кім екенін? Ол сенің бала кезіңдегі өзіңсің. Сен оның арманын орындамай кеткен кезде ренжіп қалған ол қыз. Ендеше барып кешірім сұра, басымнан сипа, шашын тара, өріп бантик тақ. Құшақта бұрынғыдай ән салып бер. Ол сенің күлкіңді сағынды. Сенің арманыңды көбелекке айналдырып, ұшырып отыр. Бірақ ол көбелектер қанаттары қырқылып, саған жете алмауда. Қазір барсаң, арман көбелектеріңді табасың. Арманыңды ұста да қырасып, жер жаһанды арала, көктем қыз. Өйткені сені басқалар, мейірімге зәру жандар тосып отыр. Сен себебі гүл көктемсің. Саған мұңайған жараспайды. Сен тек жымиып, жан жағыңа жылу шашып жүруге жаралғансың. Күлші, мінеки, дәл осылай. Күлімдеші көктем қыз, өйткені сен гүл көктемсің.